Usulül fiqh ережелері бойынша жалпы 4 мазхаб ғалымдарының барлығы үлкен 15 орыннан үкім алады. Шариғаттағы үлкен 15 орын бар. Оның алғашқы 4-теуі негіз болып табылады, қалған 11-і қосалқы болып табылады. 4 үлкен негіз бар. Біреуі Құран, екіншісі Сүннет, үшінші қияс, төртінші ижма. Осы үлкен 4 негізден алынады. Екі ақ негіз емес. Фиқ бойынша фиқхтың негіздері осы. Біздің намаз оқу, ораза тұту әдістері осы үлкен нәрседен алынады. Тек қана анау, тек қана мынау деп сіз айта алмайсыз. Осыны жетік білмей тұрып, ол адам осының бәрін біле алмайды. Яғни ижмаул умма және қияс оның жанында жаңдегі Құран және Сүнна. Мен тек қана жаңде жоғарыда Құран мен Сүнна мәселесін ғана кішкентай ғана түртіп кеттім. Бауырлар, қияс мәселесі де өте үлкен. Қияс орны қалай болады? Қиястың неше түрі болады? Қай уақытта қияс жасауға болады? Қай уақытта жасауға болмайды? Деген сияқты сауалдар өте көп болады. Бұны өте үлкен кең оқу керек. Оны қарапайым жай ғана келуге болмайды.